Сәлем достар, кең байтақ жазира даламызда тек көрікті жерлер емес, сонымен қатар өзіндік тылсым сырлары бар мекендер жетерлік. Ұлы даламыздың құпия мен тылсым дүниеге толы жерлерінің ең атақты әрі шошындыратыны ол Барса Келмес аралы. Сіздермен бірге Пазл каналы. Бүгін барған адам қайта қайтып келмейтін Барса Келмес аралы жайында айтатын боламыз. Барса Келмес аралы. Барса Келмес деген атаудың өзін естіген жанда біраз үрейлену әсері пайда болады. Барса Келмес Қызылорда облысының Арал ауданына қарасты солтүстік бөлігінде орналасқан сыр мен құпияға толы ендік бағытта созылып жатқан түбек. Қазіргі таңда түбекке айналған Барса Келмес аралы теңіздің суы тартылғанға дейін дербес арал болған. Тарихқа жүгінетін болсақ, теңіздің таңертеңгі және кешкі тынық мезгілінде жағалаудан жақсы көрініп тұрса да, Барса Келмес аралы көп жылдар бойы зерттелмегендіктен ғылымда белгісіз болып келген. Аралды 1848 жылы орыс географ Алексей Будков бастаған экспедиция ашқан. Бірақ та бұл ресми негізделген ғылыми ашылу болып табылады. Ал шындығында ол жергілікті халыққа ежелден жақсы белгілі болған. Тіпті ежелде Хорезм шах осы Барса Келместі паналапты деген аңыз сақталған. Аралды игеру 1920 жылдары басталған. Сол тұста онда шағын аңшылық шаруашылығы ұйымдастырылыпты. Ал 1930 жылдарда арал мемлекеттік қорыққа айналдырылып, онда сирек кездесетін аңдар мен құстар өсірілген. Сондай-ақ Барса Келместен 60 шақырымдай жерде орналасқан Возрождение аралында кеңес үкіметі биологиялық қару жасайтын құпия зертхана ашқан. Ақпарат көздеріне сүйенсек, кеңес одағы кезінде Барса Келместе бактериялық қару-жарақ жасалатын болған. Сынақ бактериялық және химиялық препараттарды аяусыз адамдар мен жануарларға егу арқылы жүргізілген. Еліміздің өзге жерлерінде де кеңес одағының бұйрығымен түрлі сынақтар жүргізіліп, халқымызды улатқан. Өз көзімен көрген, сынақ алаңында болған жандардың айтуынша, ол жерде мутантқа айналған қаншама жануарлар мен жәндіктер болғаны көрінеді. Сынақ алаңында улы заттардың әсерінен ол маңның ауасын жұтудың өзі қауіпті. Сынақ алаңының қатерлі вирустар салдарынан елімізде оба, холера, күйдіргі, бөртпе сүзегі секілді ауру түрлері кеңінен тарала бастады. Сол уақыт аралығында сынақ алаңы шағын қалашыққа айналыпты. Онда тұрғын үйлер, мектеп, балабақша секілді әлеуметтік нысандар бой түзеген. Тіпті жер асты зертханасына кіріп шығатын орын да болған. Бір сөзбен айтқанда, жасырын жұмыс істейтін жұмысшыларға барлық жағдай жасалыпты. Ол кездері адамзат тағдырына үлкен қатер төндіретін бұл қасірет жөнінде өңір халқы бейхабар болды. Себебі барлық құжаттар құпия сақталып, әлі де бұл деректер Ресей мұрағаттарында шаң басып, көздерден таса ұсталынып отыр. Тіпті қазіргі таңға дейін зардабы жалғасып, жаңа туған балаларды мүгедек болып дүниеге келуіне сол сынақтың себепкер болып жатқаны анық. Қалай дегенде де апат аймағы болып саналатын Возрождение аралының адам ағзасына әсері азаймай тұр. Оның зардабын жергілікті жұртшылық қанша уақытқа дейін тартатынын бір Аллаға ғана аян. Бабаларымыздың аралға Барса Келмес атауын қандай түсінікпен бергенін біз әрине білмейміз. Алайда бұл жақта көп кездесетін улы жыландар мен қара құрт, сары шаян сияқты қауіпті жәндіктердің көп болу себеп болған деген болжам да бар. Ертеде балықшылар аралға шыққанда әлгіндей улы жәндіктердің шабуылына ұшырап, қаза табу жайлары жиі болғанына ұқсайды. Сонымен қатар уфологтардың пікірінше арал аса жоғары геобелсенді аумақта орналасқан. Мұнда әртүрлі жұмақ заттардың, оның ішінде беймәлім ұшатын нысандардың көрінуі де содан болса керек. Аралда белгісіз тұман, жарқырауық бөрене, сұрғылт бұл түріндегі жұмбақ нысандарды көргендер өте көп. Бұдан бөлек Барса Келмес жайлы адамдарды шошындыратын аңыз сыбыстарда жетерлік. Солардың бірі ол мұнда уақыт ағымы басқа жерлерден өзгеше. 1930 жылдары аралға жіберілген топографиялық экспедиция 3 айға із-түзсіз жоғалып кетті. Мамандарды іздеуге арнайы адамдар жіберілгенмен еш нәтиже болмады. Содан бір күні жоғалып кеткен экспедиция мүшелері аман сау өздері келіпті. Олардың айтуынша оқиға былай болыпты. Топографтар аралдың терістік жағындағы адамдар онша бара бермейтін аумақты картаға түсірмек болады. Палаткаларын алып шыққан олар 3 күн бойы сол аумақты картаға түсіреді. Ал бұл кезде басқа аумақты 3 ай өтіп кеткен екен. Десе де бұның барлығы қаншалықты шын екен ешкім білмес. Әлде бұның барлығы Барса Келместе болған сұмдықтарды ұмыттыру үшін істелінген бе? 2000 жылдары Арал теңізінің суы қайты Барса Келмес үлкен жерге қосылды. Сөйтіп ол арал болудан қалды.
Дегенмен тұзды тақыр даласының ортасында аса жұмбақ жердің құпиясы әлі күнге дейін ашылмай, барса келмеске барса неге келмейді деген сауалдың жауабы қазіргі таңға дейін жауапсыз қалып отыр. Бүгінгі видеомыз сізге ұнаған болса, бағасын беріп, лайк басуға ұмытпаңыздар. Сонымен қатар ВКонтакте, Facebook, WhatsApp және де басқа әлеуметтік желілердегі достар мен туыстарыңызға видеомызды көрсетіп кетіңіз. Ол үшін поделиться батырмасын басу керек. Ал егер сіз пазл арнасын бірінші рет көріп отырсаңыз, онда арнамызға жазылып, қасына шыққан қоңыраушаны міндетті түрде басып қойыңыз. Сонда біздің жаңа шығып жатқан видеоларымызды әрдайым ең бірінші болып көретін боласыз. Сондай-ақ видеоның сипаттамасындағы және бірінші комментарийдегі келтірілген сілтемелер бойынша сіз біздің барлық әлеуметтік желілерімізге өте аласыз. Барлық желілерге тіркеліп, әрдайым бізбен бірге болыңыз. Бүгінге осы. Пазлға жазыл.